Ya iki bassızlıktar da jılı ide yıqtaytın boldı jaña tilşimiz aytqanda. İki bassızdağı jılğa qosılğan üylerdiñ sanı artıp keled. Däl qazır negizgi küş 12 üydegi pätirlerge jılı beru jumısına jumıldırılğan, jertölerdegi jäne pätir içindegi qatıp qalğan quburlar, jılı batareyalary ausıtırılıp jatır. Kençiler qalasındağı soñğı jañaqtardı iki bassızda jürgen menşikti tilşimiz Bolat Amanbaev toğıraq aytıp bersin. Bugün Екібастұзға көмекке Астана, Қарағанды және Семей қаласынан тағы 200-ден аса адам келді. Апат зардабын жоюға 850-ден аса адам жұмылдырылды. Солардың бірі Мұрат Қанапин. Ол бүгін 20-дан аса пәтерде жылу батареяларын ауыстырды. Біз мына Семейден келдік, мына Екібастұзда прорыв болып жарылып жатыр деген көмекке. Біз осы батарейка ауыстырамыз, зажигка ауыстырамыз, тірлігіміз сол. Өз еркімізбен келдік. Бізді ешкім зорлаған жоқ барыңдар деп. Анжела Ларионованың балалары соңғы бір аптадан бері анасының үйінде болыпты. Бүгін оның пәтеріне жылу беріліп, үйінің сәні кірді. Енді балаларын қасына алмақ. На 9-й день у нас сейчас 9-шы күн дегенде жылу берілді. Әзірге су жоқ, кәріз жүйесі де қосылды. Жарылған шойын батареяның орнына су жаңасын қойып берді. Бұл негізгі жұмыстар жүріп жатқан аумақ. Жертөледегі желіден жоғарыдағы пәтерлерге жылу кіргізу үшін 180-ге тарта маман тартылды. Бұл енді қазір ең күрделі үй болып тұрған мына Сатпаева 8 бен Мәшкісі 52 болып отыр. Енді жұмыскерлерге рахмет, жандарын салып таңертен кешке дейін өзімізбен бірге ат салысып жұмыс істеп отыр. Бәрін қолдарынан келген көмек беріп отыр. Жылуын да, киімін де, тамағын да бәрі бар. Екібастұзға еліміздің түкпір-түкпірінен көмек келіп жатыр. Аманат партиясының облыстық филиалы күн сайын гуманитарлық жүк жібереді. Бүгінде 200-ге жуық электр жылытқышы, 400-ден аса жылы көрпе мен тұрмыстық заттар тиелген көліктер келді. Болат Аманбаев, Ерлан Умашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.